Айка, салем. Құпырып кетіпсің. Рахмет. Үміткер келді, осысын әдем болшын. Бәсе, содан шығар. Негізі қыздар жігіттері болған кезде әдем болады, өз-өзіне қарап. Шын ғой ол, е? Шынмен қатты өзгеріп жүрсің соңын кезде. Соған қарағанда кездесу болған сияқты. Болды, кеше кездесу болды. Ендеше Саматты шақырайық. Келіңіз, Самат. Қош келдің, Самат, отыра ғой. Біздің Айка құлпырып жүр деймін бе, Самат? Саламатсыз ба? Біздің Айка құлпырып жүр. Иә, иә. Оның сыры неде? Не істеп жүрсіздер, кездесу қалай өтті? Жақсы өтті, кеше жолықтық. Бағдарламадан кейін жолығып, отырып, әңгімелесіп. Кеше осы жерде сіз жауабымызды сұрадыңыз ғой? Айта бер. Сол кезде көрермендердің ортасында бір орын болған ғой? Көрермендердің ортасына барып отырып алайын деп қалыпты. Сонымен адасы бар жақтан шығып кеткен ғой, сонымен кетіп қалыпты шығып бағдарламадан кейін. Үйіне қайтып кетті. Алыста тұрады екен. Енді білмеген ғой, біздің уақытымыз қашан болады. Мен айтпадым, күтіп үйге барып киімді ауыстырып, сөйтіп шығамын деп ойлағам ғой. Аспай шығамын. Бағдарлама бітті, біткен соң сыртқа шықсам, жаңбыр жауып тұр. Өзім сол кеше таңертең Шымкенттен келдім ғой, жеңіл киініп келген болатынмын, сыртқа шықсам жаңбыр. Сонымен бұл кісіге звондадым ғой, қайда сіз, мен алып кетпейсіз ба деп. Мен үйдемін дейді. Сосын өзім шақырдым, жерде кездесейік деп. Сонымен қаланың ортасында кездестік. Бұл кісі кешігіп келді. Айгер, мен кешірім сұрағым келді, мен білмей қалдым кеше соны. Еще бұлар отқан, мен бір жарым сағатқа кешігіп келдім. Өткен Алматыда пробка көп екен, мен оны сен білмегем. Жарты сағатқа жетем деп ойлағам, бір жарым сағатқа кешігіп бардым. Бірақ ол кешігудің ешқандай кедергісі болмаған сияқты? Жоқ, ешқандай кедергі болған жоқ. Өйткені мына суретте ерекше ұнады бізге. Шақтасы. Екеміз құсаймыз, е? Таңсық жақсы өтіп жатқан сияқты меніңше. Екеміз бір-бірімізге құсаймыз ба? Мұрындарымыз құсай ма, е? Дәулет 1.800.000 дейді. Ол кеше сұрақты дұрыс түсінбей қалыпты. Егер жақсы көріп жатсам, сол ақшаны өзім берем деп айтты маған. Иә. Жақсы. Кенжебек, сол үшін переживать етпе, өз ақша береді маған. Жарайды, қатысушыларға берсек. Назерке, бүгін мүлдем сұрақ қойған жоқсың, әдемі сұрақтарыңды қой. Иә, негізі бүгінгі жайт кішкене мені де толғандыру жерді, мені де бір ойландыру жіберетін бір арамызда осындай бір жайт болғандықтан кішкене ойланып кетіппін. Самат, иә? Самат, қош келдіңіз. Қош көрдім. Жалпы бүгінгі оқиғаға байланысты және де өзімде көкейімде бір сұрақ болатын менде. Ер азамат, кейбір ер азаматтар мен қыздың артынан жүгірмеймін, ол менің намысыма тиеді деп айтады. Қыздан да кішкене бір белгі болу керек, мен де ұнататын, сондайға ғана қарайым. Егер сізге Айка түбегейлі жоқ десе, сіз ер азамат ретінде күресесіз ба? Барынша, болмаса мен қыздың артынан жүгірмеймін деп Дәулет айтқалып еді бір ретте. Жоқ, мен егер жақсы өтпірсам, мен барынша тұрсам, барын жасайым, қолыма келген нәрсенің бәрін істеймін. Керемет және де айтайын деген еді, Майка, өте жарасымды жұпсыздар және бір-біріне ұқсайсыздар ма? Бақты болға тілектеспін. Рахмет, Назерке, аяулым. Кеше кездесуде аяулым мен баян да болды. Аяулым мен баян да жүрма? Аяулымның үміткерімен бірге кездестік кеше. Қош көрдім. Самат, қош келдің. Мен пікір айта кетсін деген, кеше негізі мен де болғам кездесуде. Сендер аяулым өздеріне бермейсіңдер ма кездесуді? Аяулым жанынан қалмай. Жоқ, мен де үміткермен кездестім бірге. Солай ма? Самат, мен саған айтайын деген, кеше негізі кездесу кезінде мен кішкене байық қалып қалдым да. Айгерімге сен андай бір внимание аудармай тұрған сияқтысың ба, или ашылып, білмеймін, андай бір өзі туралы мысалы болады ғой, қандай мысалы гүлдерін ұнатасың, қай жақтарға қыдырғанын ұнатасың деген сияқты. Андай бір-біріне ашылған жоқ та. Аяулым. Жоқ, егер де. Мен жауап беріп кетейінші. Нет, вообще біз мешать еттік па деген ғой. Жоқ, неге сен олай просто внимание аудармай жатсың деген ғой. Сендер ертерек қайтып кетулерің керек. Өйткені сендер кедергі келтіргендері болды. Негізі аяулым мен үміткері кеткеннен кейін біз сөйлестік, өзіміз шығарып салды, үйге шығарып салды таксимен, сөйлесіп алдық біз.
Ау, айдос. Айгерім, неап, сен өмір кездесуге барсан, қасыңа мың қазақ дерті баласын. Соқ заман емес, құл қай жалғыз өзің шыға бер, күн жарық, камера бәрі істейді. Тем болу жа, капеншіне біраз адам отыратын сияқты ғой. Айтайын деген, Самат, қош келдің. Қош көрді. Қош көрді, қуаныштымыз. Мына Айканы білесің жалпы, өте жақсы қыз. Жалпы, болашаққа, мына айтып отыр ғой, бағана Айза бүгін өте қатты ақыл кірді, мен риза болдым. Мына халаттың астынан кірді ма, ақыл мен білмеймін, мына жең жақтан кірді ма. Ризамын, Айзаға, кімге Айзаға бір шапалақ ұрып қойықшы, айналайын. Халаттың буы ұрып жатыр ғой, буы. А, иә, буы ұрып жатыр, молодец. Нақты қандай жоспарың бар? Мамандығың қандай негізгі? Алдағы 5 жылға енді болашақты бір Құдай біледі, бірақ кім ретінде көресің өзіңді? Жеке кәсіпкер ретінде көремін өзім. Мен мемлекетке ондайға жұмыс істегім келмейді. Неге 5 жыл, 1 жылдығын сұраңдаршы, бәрін 5 жыл. Мен 5 жылдық нәрсені алдағы уақытта ойламаймын. Жоқ, қазір соған байланысты қандай қадамдар жасап жатсың, қандай мен кеше айтып отырдым, теле неде, мен пока демалып отырмын. Сен кеше болған жоқсың ғой, айдос. Мен кеше сен естімеген жарсың, мен онсыз Кореяда болып келгенмін, 2 жыл болып келгенмін, мен пока 3-4 ай болды келгеніме, мен қазір демалып отырмын. Бірақ алдағы уақытта мен әлі ойластырамын, мен 5 жылда не болатынын мен оны ойламаймын. Мен алдағы 1 жылда не болады, мен сол нәрсені ойлаймын. Рахмет, бауырым. Өте керемет жауап. Олжас. Сәке бауырым, қош келдің, ассалаумағалейкум. Жалпы кеше сұрақ қоя алмай қалдым саған. Сенің мінезің қандай екен білгім келеді. Неге? Өйткені біздің қызды білесің да, өткен тағдыры бар. Бұл сұрақты неге қойып отырмын? Ертең кеше мына шаңырақ иесі Айдай ханым өзі бір жақсы мысал келтіріп кетті. Отбасы болғаннан кейін шаңырақ шайқалады, ондай айқай ұрыстар болып тұрады. Сондай кезде ертең Айгерімнің бетіне баспайсың ба сен? Сен ажырасқансың, нақты осы мінезің үшін деген сияқты сұрақтар туындамай ма? Жалпы сол жайында айта кетсең мінезіңді. Жоқ, мен ондай нем жоқ. Мен мінезім өте спокойный, мен тез ашуланбаймын, өте сабырлы жігітпін. Ондай нәрсеге мен көз қарасым жақсы. Мен жақсы өтпірсем, бүкіл нәрсесін көнем, бүкіл нәрсесін шыдайым. Ол нәрсені мен қозғамаймын. Қандай болған жағдайда да сен ажырасын деп бетіне баспайсың ғой басында. Өте керемет, рахмет. Кеше мен бұл сұрақты сұрадым, өйткені мен талаптарым ішінде болатын. Үйленген жігіт келсін, үйленбесе бетіме басады. Ертең екінші рет айырылысқым келмейді. Ертең ағайын жұрттың бетіне қалай қараймын деген сияқты. Бұл жігіт айтты, мен ондайға қарамаймын, анам да олай қарамайды, өйткені анам да екінші шаңырақ құрған. Сол себептен анам түсіністікпен қарайды дегеннен кейін мен ары қарай сөйлесіп көріп шешім қабылдадым. Дұрыс қой, әйгерім, жалпы айтып жатады ғой, қатесіз пенде болмайды деп. Ертең мүмкін сондай бір айтып қалып жатса, бүгінгі эфирді көрсетесің, жарай ма? Нұржан, келістік ендеше. Нұржан, қазір тұра тұрыңыз, сөзіңіз аузында. Жарнама көрсетейік, содан кейін жалғастырамыз. Айгерім, таныстық жалғаса ма? Бұл жігіт өте жақсы жігіт. Көз қарасы, сыйластығы бәрі маған ұнады. Өкінішке орай, бұл жігіт Шымкент қаласына кету керек екен. Бірақ мен үшін қайтып келем деді. Таныстық жалғасады. Керемет! Құттықтаймын!